Кішкентай данышпан, күрт ертегісі. Ертеде бір саудагер болыпты. Ол туған жерден жырақта өмір сүріпті. Жат елде саудасы жақсы жүріп, байлыққа кенеліпті. Қартайған шағында саудагер еліне қайтпақ болады. Сөйтіп, патшаға барып рұқсат сұрайды. Сонда патша: «Бара ғой, жолың ашық. Мен ешкімді зорлықпен ұстай алмаймын. Тек бір ғана талабым бар. Біздің елде тұрғанда жинаған мал-мүлкіңді қалдырып кетесің», дейді патша. Саудагер не істерін білмей дал болыпты. Өмір бойы жинаған байлығымды біреуге қалай беремін? Әлде осында қала берсем бе екен? Бірақ туыстарымды сағындым ғой. Қайтсем екен? Деп қатты ойланады. Қапаланып көшеде келе жатса, алдынан бір балақай шығыпты. «Ата, сізге не болған? Неге сонша қайғырдыңыз?» деп сұрайды балақай. «Ей, балам-ай, менің жағдайымды ешкімнің басына бермесін, сұрап қайтесің?» дейді қария. «Дегенмен айтыңызшы, бәлкім сізге бір көмегім тиер», дейді бала. «Айтсам бұлай, мен жат жұрттық саудагермін. Жас кезімде осы елге келіп тұрақтаған едім. Сауда жасап мал таптым. Енді міне еліме қайтайын десем, патша қиын талап қойды. Осында жүріп жинаған мал-мүлікті қалдырып кетесің дейді. Бұған қандай амал табарсың?» деп налиды. Сонда бала миығынан күліп: «Ата, мұның амалы оп-оңай ғой», депті. «Оңай болса айта қойшы», дейді қария таңырқап. «Сіз патшаға қайтадан барыңыз. Өтінішіңізді тағы да айтыңыз. Егер ол жаңағы талабын қояр болса, мен байлығымды қалдырайын, бірақ сіз менің жастық шағымды қайтарыңыз деп айтыңыз. Сонда патша сөзден жеңілетін болады. Бірақ сіз бұл кеңесті кім бергенін бірден айтпаңыз. Патша сұрап қоймаған жағдайда айтуға тура келеді. Сонда өзім барып оған жауабын беремін», дейді бала. Саудагер баланың айтқанын істепті. Патша оған: «Мен саған ескерттім ғой, кетем десең жолың ашық. Бірақ мал-мүлкіңді осында қалдырасың», дейді патша. «Тақсыр, құзырыңызға құлдық. Байлығымды алыңыз, бірақ оның орнына жастық шағымды қайтарып беріңіз», дейді саудагер. Патша бала айтқандай сөзден жеңіліпті, бірақ ол: «Бұл ақылды саған кім үйретті?» деп сұрайды. «Ешкім, өзім таптым», дейді саудагер. «Жоқ, сен алдында келгенде мұндай ақылды емес едің. Кеңес берген адамның кім екенін айт, әйтпесе басыңды алам», деп патша қаһарына мінеді. Қария бұл ақылды үйреткен бір кішкентай бала екенін айтады. Патша нөкерлеріне дереу баланы алдыруға бұйрық береді. Бала сарайға келгенде патша оны сынамақ болады. Кіре беріске су толы астау қойғызады. Бұл патшаның «Мен теңіздей тереңмін, сені батырып жіберемін» дегені еді. Бала бұл тұспалды бірден түсінеді. Ол отыра қалып қағаздан қайық жасайды. Оны астаудағы суға салады. Бұл баланың «Сен теңіз болсаң, мен қайық болып жүземін» дегені еді. Мұны көрген патша мұртын ширатып, басындағы тәжін сипапты. Бұл оның «Мен патшамын, сен қарасың» деген еді. Бала саусағымен маңдайын тоқылдатады. Бұл оның «Мен қарапайым біреу болсам да, Құдай маған ақыл берді» дегені еді. Патша баланың ақылды екеніне көзі жетеді. Уәзірін шақырып алып, балаға алтын беріп қоя беруді тапсырыпты. Сонда уәзірі патшаға: «Алдияр, бұл баланы тірі жіберуге болмайды.
барып тұрған зәлім екен. Ертең есейгенде қағыңызды тартып алуы мүмкін, деп сыбырлайды. Жоқ, мұндай ақылды баланы өлтіре алмаймын, деп патша баланы жөніне жібереді. Бірақ ол бала кетісімен нөкерлеріне оның әкесін алып келуді бұйырады. Бала үйіне келсе, әкесі жоқ. Анасы жылап отыр екен. Әкеңді патшаның нөкерлері алып кетті, дейді анасы. Бала дереу сарайға асығады. Келісімен алған алтынын патшаның алдына тастапты. Тақсыр, маған берген алтыныңызды алыңыз да, әкемді қайтарыңыз, дейді. Патша оған, сенің әкең нағыз есек екен, депті. Баланың әкесі шынымен-ақ оқымаған, қараңғы адам болатын. Патша осыны меңзеген еді. Сіз қателесесіз, алдияр. Есек менің әкем емес, атам болар. Әкем өзі сауатсыз болғанымен, менің білім алуыма мүмкіндік жасады. Соның арқасында мен сарайға кіріп, патшамен тілдестім. Сұрақтарына мүдірмей жауап бердім, дейді бала. Патша ақылды баланың жауабына риза болып, оған тағы да алтын беріп, әкесі екеуін үйлеріне қоя берген екен. Ертегі ұнаса, арнаға тіркеліп қолдап отыруды ұмытпаңыздар. Арнадан басқа да қызықты қазақша ертегі әңгімелерді тыңдауларыңызға болады.